Елімізде алкоголь өнімінің заңсыз айналымына байланысты 400-ден астам қылмыс тіркелген. Бұл туралы экономикалық және қаржылық қылмыстарды ашу департаментінің басшысы Жанат Еламанов мәлімдеді. Оның айтуынша, алкоголь өнімінің заңсыз айналымы экономикалық дамуды тежейді. Сондықтан өндірушілерге қойылатын талаптарды қатаңдату керек. Ал сауда орындарында алынған ащы су туралы ақпарат беретін терминалдар орнатылуы тиіс. Ол өнімнің қайда қашан шыққандығы туралы мәлімет береді. Сондай-ақ, мас күйінде көлік жүргізген азаматтарға қатаң шара қолданған жөн дейді. Соңғы 5 жылда мас күйінде көлік жүргізу күрт артқан. 13 мыңнан астам қылмыс тіркелді. Жүргізушілердің жауапкершілігі өте төмен. Сол себепті азаматтардың денсаулығы үшін алкоголь өнімінің сатылымын басты назарға алу керек. Елімізде соңғы жылдары қолма-қол ақша айналымы артуда. Бұл тізімде Алматы, Астана, Оңтүстік Қазақстан және Қарағанды өңірлері көш бастап тұр. Негізінен бұл айналым пара беру дерегіне байланысты тіркеледі. Ағымдағы жылы осындай санатта 450-ден астам қылмыс анықталды. Биыл жалған кәсіпкерлікпен айналысу дерегі 4 есе артқан. Қылмыс үстінде ұсталғандар көрсеткіші 5 есе өсті. Сондай қаржы қызметкері қолдау көрсеткен 12 дерек анықталды. Бұл қылмыстың санын азайту үшін қолма-қол ақша айналымын қатаң қадағалау керек. Мысалы, ақш, ресей, белгия сияқты елдердің тәжірибесіне сүйенген дұрыс.